Sonda dersi boldu mu? Ya kuran. Boldu özü dersi. Әркім өзі өзі үшін соны оқып алсын деп айтқан, өзі үшін емес, обязательно оқыңдар деп айтқан негізінде. Мен қазір мінекей қазақша бермес, сіздерге орысша бердім ол кезде. Орысша бер, апай мен оны шығады. Қазір бәріміз отырып соны талқылаймыз. Жарай ма? Соны мен мына видеоны сақтап қоямын. Ертең бір нәрсе болып жататын болса, осы видеоны алып шығарамын. Мінекей танысқан кезінде бәрі. Деп. Бірақ онда жағдайға жетпей ақ қойсын. Yeah. Так, мына жерде қарап талқылайық қазір, мен тереземе есік жаба салайыншы, шу болып кетті. Сыпсы. Физиология кім жазды, түсіріп жіберіңдерші. Ар не істеп жатсын? Физиология кім жазды, түсіріп жіберсіңдер ғой. Оны мен физиологиядан жазайын деп отырған кезде өлгетмей қалдым. Физиологиядан ештеңе бермеді ә үйге. Оқимыз ертең қайта отырамыз жындықсып. Не ғой айтпақшы, не запись жазылып жатыр, тыныш отырыңдар. Академиялық. Все, все. Честность, академическая честность. Қараңыздар. Бүкіл ректор, проректорларын бар қол қойған құжат, заңды құжат. Әсер етеді. Оның қызмет жасайтын. Қараңыздар, жалпы несі бұл жерде приложение, процедура, форма, виды, да, академической практики, принцип академической честности. Казар. Ответственность твоему. Бізде трехязычие. Мен де қазақшасын былай берген таппай алдым, бірақ сайттан табамадым. Академическая честность деген мінеке. Добросовестность – это честное, порядочное выполнение обучающимися оцениваемых и неоцениваемых работ. Бәріңіз егер бір мұғалімді нені неған кез өзіңіз академический честность деген тек қана біреудің алажыбын аттамау ғой, сабақты оқып, жан жақты материал жинап, өз біліміңізді биікте ұшырату, жоғарылату, көбейту. Так, открытость, уважение прав и свобода обучающихся, ашық болу керек, және әркім өзінің құқықтық несін білу керек. Теңдік, шындық, достоверность, шынайылық, жауапкершіліктік, объективность, справедливость, нулевая терпимость к нарушению академической честности. Фиксированное смотрение каждого нарушения. Вообще нарушение по игре помнишь. Университет принцип лиги академической честности. Мінекей біздің принциптер, он принцип лиги. Ох. Бекзат. Сіз құратыр болыңыз, мен сізді оқ дей, ақ дей деп отырайын. Академическая честность является ключевой ценностью каждого члена лиги, его образовательного процесса и исследований. Каждый член лиги обеспечивает соблюдение четких, осздер, справедливых и объективных стандартов академической честности, правил цитирования и поведения. Каждый член лиги несет ответственность за обеспечение обязательной проверки на плагиат всех письменных работ. Бізде айтпақшы, сіздерге емес, барлық жұмыстар плагиатқа тексеріледі, білесіздер, жұмыстарыңыз бар плагиатқа тексеріледі. Оны плагиатқа тексеріңізді. Апки дұрыс ответ болсашы, дұрыс ответ бір болады по-любому. Ол плагиат болады ма? Жоқ, сіз егер реферат сіз қой. Жоқ, біреудікін типа көшіру асаң дейді. Иә, ол да мүмкін. Просто сіздер реферат жазасыздар, СРС, РСП жасайсыздар. Сол кезде бір жерден алған кезде сіздер өз неңізді қосып, өз ойыңызды қосуыңыз керек. Жан жақтан материалдар алып, қазір көптеген шетелдің нелер бар ғой. Басқа университеттің литературный обзорлар, солардың бәрін жинақтап барып жазу керек. Апай, СРС деген бөлім ғой, а? Сөз. А, сөз. Студенттің өзіндік жұмысы. СРСП деген сроп дейді ғой қазір. Студенттің оқытушы мен өзіндік жұмысы дейді. Сол ғой үш. Так, өзіңіздің мені каждый член оқуыңызды, егер не жасы соны дәлелдейтіне сіздерде құжат болу керек. Егер сондай спорный жағдай болып қалып жатса. Сон кейін подготовки кадр подучающий каждый член обеспечивает высокую ответственность преподавателя как ментор. Так, келесі.
бізге не емес екен. Айтасын, қолмен жазасын, намысалға бір тапсырманы. Аха. Соны дәптерге жазып, суретке түсіріп, Word-қа салып саламыз ғой, мысалға, модулға, Teams-қа, сол антиплагиатқа салынбайды, а? Енді сіздер ол тапсырманы сөйтіп орындайсыздар, ол антиплагиат болмайды ғой. Ол жерде сіздерге сұраққа жауап бересіздер. Бірақ кейде біз өзіміз тексеріп отқан кезде, кейбір студенттер жауаптар бір-біріне ұқсас болып кетеді. Бәрі бір-біріне берілген. Оның бәрі мұғалім біліп не отыр дейсіз бе, білеміз бәрі. Ана презентация жасаған кезде стресс па стресс болады. Жасаған кезде плагиатқа тексереді. Ал кей если ойымыз бір жерден шықса? Әсем Леспек, ой, Айман Леспекова. Ойбай, кешіріңіз. Айман Леспекова. Ол ойларың бір жерден шығу мүмкін емес қой. Мүмкін емес қой, фонды өзгертіп бере бермеңдер дегеніміз ол. Мен білемін ғой біздің студенттер. Апай, Айман Леспекова тек қана неде ғана бола ма? Сочи. Жоқ, ол мұғалімнің берген тапсырмасына байланысты. Сіздерге кейде жазу мүмкін. Сөзге жазып сөзге түсірмеңіздер дейді. Печатна жіберіңдер деп. Сол кезде тексеріледі. Атак тексермейді. Плагиат деген, мен қараңыздар, плагиат деген. Умышленное или неосторожное присвоение себе результатов чужой работы, что включает задание, предоставленное в качестве собственной работы обучающегося, которое на самом деле полностью или частично было выполнено другим человеком. Бір мұғалім бар, ол кішкене сіздердің онлайн отырғаннан кейін білмейсіздер ғой. Бір мұғалім студенттердің бәріне статья жаз деген, содан студенттер алған орысша статьяны аударған ағылшыншаға, ағылшынша статьяларды алып орысшаға аударған, содан кейін прямой плагиатқа шыққан сол сөздің бар. Сондықтан егер сіздер бір нәрсе сөйтіп жазып не дейтін болса, ондайға бармаңыздар, көшірмеңіздер. Өздеріңіздің ғылыми жұмыстарыңызбен болып жатса, не болып жатса, литературный болат, ары қарай жан жақты қарастырып істеу керек. Біреудің жұмысын алмаңыздар, ол сотталатындай дәрежеге жеткізеді. Кейін оны естісті, Шекеева деген бір мұғаліміз бар. Мен қой запись жазылып тұрса да, мен ол кісіні айтам, себебі сондай дәрежеге жеткізді айтқызды. Так, мінекі қараңыздар, плагиат имеет место, если обучающийся, сіздер. Напрямую копирует одно или несколько предложений из письменной работы другого лица без надлежащего цитирования. Данное правило также относится к копированию материала из интернета или других электронных источников. Изменяет слово, но копирует структуру предложения без ссылки на первый источник. Егер алып жатсаңыздар, оны жылдан кейін тік жақшамен, тырнақшамен сол литератураға ссылка жазып қойыңыздар. Собственно, данное правило также относится к копированию материала. Изменяется слово или перефразирует с другим, с близким смыслом, или один или несколько абзацев, не указывая ссылки на источник. То график рисунка ларова скаса. Монотонно, не магитин. Предоставляет сложную и измененную информацию в любом учебном задании. Вытрук информации бермеңіздер, басқабыретін қарап, цифран өзгертпеңіздер, шқандай. Ол бәрбір плагиаттан шығады, антиплагиат тексергенізде. Так, сдает работу полностью или частично выполнена другим обучающимся и выдает ее за свою работу. Вот. Берем презентацию жасап, қаландарын фонын жасап, өткізсеңіз, ол плагиат қажетап. Автоплагиат деген болады, списывание мінекей. Апай бір сұрақ қойсын болма? Сұрай қойым. Ол плагиатқа қалай тексереді сонда? Турнитин деген бағдарлама бар бізде, университет сатып алған. Турнитин. Соған текст тапап, копировать ставить етіп қоямыз. Осы фотоларымыз бар ғой, сол фотоны PDF тапап қоямыз, сол жерде ол шығады. Бірнеше студенттікін қойып, соны плагиатқа жасай аламыз. Фальсификация документов, оны білесіздер. Получение несправедливого преимущества дейді. Нарушение имеет место, если кража, копирование, распространение или получение доступа иным путем экзаменационным материалом. Программа на не выявила. Так, двойная сдача. Несанкционированное распространение данных. Но бунгар, егер сізге бір материал берсе, мұғалімдеріңіз, басқа вузға, басқа жерге сізге беруге нелеріңіз жоқ. Не имеете права, дерей ма?
ол мұғалім рұқсат арқылы ғана бере аласыздар. Так, келесі. Академические нарушения. Ники. Бірінші категорияда не алатымыз? Устный или письменный выговор жасай, да? Требование посещать дополнительные занятия без получения кредита. Учебная дисциплина, семинар по этикетке или академической честности. Письменное задание или исследовательский проект по этикетке. Ау. Кредит. Кредит. Выполнение дополнительных заданий. Кредит санама. Қысқасы сіздерге айтады. Бірінші курста сіздер 40 кредит сағат болу керек деп. Әрбір сабақтың өзінің 3 кредит, 5 кредит, 8 кредит болады. Сол сіздер бірінші курста 40 сағаттың бар менгеріп болуыңыз керек. Егер бір сағаттан өткізбей неле тағы қалдырады ғой, сол кезде сіздер уже 40 сабақ орындалмаған. Егер қатарынан 5 сағатқа летадан қалсаңыз, перекурс болады. Әрине, перезадачадан кейін, екі перезадачадан кейін ба, перекурс болады. Кредит санын менгермегендеріңіз үшін. Сонда, апай, екі перезадачадан кейін, бірінші курс қайтадан оқисың ба? Иә, перекурс болады. Если ол өзің себепті жағдай болып, егер сондай комиссия қарайды оның бәрін. Ондайға жеткізбесін. Мен ойлаймын, сіздер осы жақсы бастап, жақсы бітірейік, екі топ, осы 10-ші топ. Сіздермен былай жаман жағдай емес, былай келгеніміз, құдай қаласа, бітеді ғой мынау неміз. Сол кездесі, сол кезде сіздер енді 10-ші топ номерлеріңізде өте жақсы. 10-ші топ өте мықты, өте сабаққа да қарайды деген. Аттарыңызды естейін, жарай ма? Так, мынау несі, қысқасы. Выполнение бірінші устный, письменный, потом несіне олады. Не зачет по заданиям, что является минимально возможным наказанием в случае плагиата. Так, уақыт өтіп жатыр екен. Келесі. Не бар мына жерде. Қысқасы. Бірін-бірінің несіне нұқсан келтірмеу керек. Студенты бір-біріне, қыздары бір-біріне адамгершілік болу керек, қазақшылап айтайыншы. Шындық болу керек, сабақты оқыңыздар. Аққа құдай жақ қой, қысқасы. Өзіңіз ақ болсаңыз, құдай өзіне, бәрі жерде ақталып шығасыз. Правия обязанности обучающихся мінеке қараңызды. На свободное выражение о собственном мнении. На свободное выражение собственного мнения в процессе обучения. Сіз өз ойыңызды айта аласыз. Шын немен, свободно. На защиту от необоснованного обвинения в нарушении настоящего кодекса и предоставлении доказательства. Егер сізді кінәсізім, егер не жатса, сіз дәлеліңіз болып жатса, сіз өзіңізді қорғай алатын жағдайға жетесіз. Егер сізді жоқ деп жатса, сіз айтасыз. Университет академический кодекс бар, кән ашып қараңдар. Мына жерде я имею право деп, сондай заңды құжатты сондайға қадалыңыздар. Орыс группасының қыздар, балалар өте мықты сондайға тықтап тұрады. Сіздер қазір шын бит тыңдап тұрыңыздар. Өздеріңіздің праваларыңызды академический кодекс бар ғой честности. Қараңыздар сол университетский деп айтқан кезде нық білулерің керек, қай жерде не жазып тұрған. Мне обучающий обязан ознакомиться с текстом настоящего кодекса и знать последствия его нарушения. Строго соблюдать нормы академической честности. Так, использовать способ передачи чужой речи и мысли с указанием автора наименования произведения или страницы. В конце исследовательской работы, эссе, письменной работы, указывайте список используемой литературы. Он, да, айтылды ғой, егер плагиат не алып жатсаңыз, он міндетті түрде келтірулері керек. Так, мінекі, уважать и соблюдать основополагающие принципы, касающие использования интеллектуальной собственности. Интеллектуальная собственность у университетных несу. Не, мүлкі. Так, сосынгі тағы не бар. Соблюдать этические правила и принципы при любом виде работы. В устной и письменной форме. Текущим и итоговым оценивание. Текущий контроль был, итоговый контроль был. Блестели, да? Не использовать на экзаменах шпаргалки, главное, самое главное, мобильные телефоны,
Электронные средства передачи информации и связи и другие. Емтиханда. Он близко емтихановым везде. Ханда экран не имен, камерами утротандарызда. Так. Знать об ответственности за проявление академической нечестности и быть готовым к тому, что обучающимся будут применены меры в рамках данного кодекса. Да. Зунсойзун кыскасы, түсіндіңіздер, я? Барлық нені не олу керек еді. Так, біздің уақытымыз бітіп қап жатыр қазір. Дисциплинарный срок, неке, мына, бәрін оқып шыңыздар. Мен сіздерге мінекі тағы да бір қайталап көрсеттім. Бірақ сайт чатқа жіберейін бе, жоқ бар ма бәріңізде? Бар, бар, апай, бар, бар. Жарайды. Бәріңіз қалада тұрастыр ма, үйлеріңіз үй жақта тұрастыр ма? Ойбай, қалада тұрастыр ма, жоқ ата-анамыздың үйінде тұрасыз ба? Қалада. Қазір қаладамыз. Жоқ. Мен кейбір қаланың адамдары бар. Кейбіреуі приезжилер бар деген соны айтып отқаным ғой. Қала, қала, қала. Қала. Айхан қосылмады ма? Базарбай бар Айхан. Қай айдан бастап офлайн оқимыз деді? Ау? Қай айдан бастап барып оқимыз университетке? Онлайн емес? Білмейм, бізге 10 октябрьден бастап мүмкін бітіруші курстар келеді деді ғой? 4-ші курс оқып, 5-ші курс фармдар. А, бітірушілер ма? Иә, олар себебі жұмыс жасайды ғой, дипломдық жұмыстар. Нені дистанционно пайдалана отырып, қашықтықты сақтап отырып, жұмыс жасайды деп, оқытамыз деп. Сонымен. Жаңағым түсіндіңіздер, ішкі ережені бәрін білесіздер, бұлай келмегеннен кейін айта алмаймын, мен университетті таныстырып өтейін деп едім, енді оны келген соң. Ненің қай жерде екенін есіне алдым. Сонымен біз тәрбие сағатын жасауымыз керек Zoom-мен. Апай тағы да ма или апта сайын ба, қалай күн сайын? Жоқ, бір проблема, бір сілеріңіз болып жатса, аптасына бір мәрте ма, осылай зуммен кездесейік. Иә. Yeah. Қалай өтті, қалай не істедіңіздер, соның бәрін біліп. Танысқан өте қуаныштымын. Сіздердің оқуға түскендеріңіз құтты болсын. Ата-аналарыңыздың үміт ақтаңыздар. Сабақты жақсы оқыңыздар. Сіздерге берген бұл мүмкіншілік көп адамға бере бермейді. Мынандай күшті ұлттық университетке көп адам түсе бермейді. Сондықтан осы нені бақтарыңызды ұстай біліңіздер. Жарай ма? Бұл сіздерге келіп қонған бақ. Оқи білу керек. Оқу инемен құдық қазғандай. Бәріңіз осы. Кейбірі бейтіп-бейтіп емес. Негіз оқыдың ба? Оқып, магистратураға түсіп, докторантураға бітіріп, сонда не мақсат қою керек. Сөйген Қазақстанға білімді, білікті маман керек. Сол сіздер. Жарай ма? Бізге рубежка сессия туралы да бір күні түсіндіресіз бе? Түсіндірем. Рубежный контроль әр кредитке байланысты. Әрбір неге байланысты болады. Кредит санына байланысты. Енді ол әр мұғалім әр түрлі алады, несін рубежкісін. Сонымен сессияны жақындағанда түсіндірем бәрі. Сұрақтарыңыз болып жатса, айтыңыздар. Сөйген старыста әсіресе жазыңыз личкаға, кімнің істеп атқаны бәрі. Соңынан біліп отырмайын жерей ма? Okay.